Отан соғысы жеңіспен аяқталғаннан кейін халық шаруашылығын бейбіт өмірге сай қайта құру жұмысы қолға алынды. Фашизмге қарсы күрес жолдарында ерлік пен қажырлық көрсете отырып, майданнан оралған жауынгерлер халық шаруашылығын қалыпқа келтіріп дамытуға белсене кірісті. Облыстың экономикасы мен әлеуметтік дамуын жолға қою үшін 1940 жылы салынып, кейін құрылысы тоқтап қалған Қызылорда су торабының жұмысын жандандыру ісі қолға алынды. Қызылорда Платина жобасының авторы болып, инженер Иван Прозоров тағайындалды. Жылдығында алып платина құрылысы облысын ғана емес, бүкіл елдің ауыл шаруашылығының дамуына ықпал етті. Су тіршілік көзі. Сондықтан бөгеттің іске қосылуы біздің облыстың екінші тынысын ашты. Сол заманда бұл халыққа ауадай қажет алып құрылыстың бірі. Елдегі соғыстан кейінгі ауыр жағдайға қарамастан 1945 жылы платина салу қолға алынды. Экономикасы тұралаған аймақтың еңсесін көтеріп, егіс алқабын молайту үшін бөгет салу кезек күттірмейтін өзекті мәселе болды. Дария жағасында осындай келешегі зор жұмыс жүріп жатқанда Республика партия ұйымының басшысы Дінмұхамед Қонаев пен Республика академиясының президенті Шахмардан Есенов облысқа келді. Құрылысты салып жатқан жұмысшылардың әлеуметтік жағдайымен танысты. Құрылысты жұмылдырылған қызметкерлер саны күннен күнге көбейе түсті. Осыған орай 29 тамызда Қызылорда облыстық атқару комитетінің арнайы шешімі қабылданды. Құжатта Қазақ КСР жоғары кеңесінің алдында Қызылорда платинасыны ұстағының орнына қала типтес жұмысшы поселкісін салуды, оны тас бөгет деп атау ұсынылды. Бұл ұсыныс Республика жоғары кеңесінің президиумы тарапынан қолдау тауып бекітілді. Тас бөгет кеңесінің бірінші ұйымдастыру сессиясында кеңестің төрағалығына Тасмағанбет Батыршаев сайланды. Су тоспасы жұмыстарын жүргізу үшін маман кадрлар даярлау қажет екені ескерілді. Құрылыс басшылары соған орай арнайы мектеп ұйымдастырып, оған қаладан және көрші ауылдардан жастарды тартты. Алғашқы кезде құрылысшылар жерге педе тұрды. Қыш құйдыру қолға алынды. Балшық иілеу, кесек құйу, қышты күйдіру қолмен жүргізілді. Бұл жұмысты белгілі шебер Әбілда Сапарбаев басқарды. Кейін ол кісіге платинаға сіңірген еңбегі ескеріліп, осы қоныстан көше аты берілді. Оның бригадасы жылына 2 миллион қыш дайындады. 1946 жылы үкімет тарапынан құрылысқа соғыс тұтқындарын пайдалануға рұқсат етілді. Олар жұмыс істеген бір жыл ішінде қам кесектен жұмысшылар үшін жатын орындар, монша, асхана, қойма, үйлері салынды. Тұтқындар негізінен жер жұмыстарын атқарды. Құрылыс монтаж жұмыстарында 1000-нан астам маман, 120-дан астам техника жұмылдырылды. Соғыстан кейінгі жылдары қаламызда түрлі құрылыс нысандары, жаңа тұрғын үйлер мен ғимараттар бой көтерді. Қызылорда қаласының экономикасы мен әлеуметтік мәдени дамуы жақсара түсті. Соның ішінде Қызылорда су торабы құрылысы 1940 жылы басталып, кейін тоқтап қалады құрылыс. Содан кейін осы құрылысты қайтадан жаңғырту мақсатында Қызылорда платина құрылыс басқармасы құрылады. Бір айдан астам уақыт осы жаңағы басқарманың ұйымдастыру және дайындық жұмыстары жүргізіледі. Мұнымен бірге бөгет құрылысы кезінде электростанция салу көзделеді. Содан кейін бұл бөгет Сырдария өзенінің сол жағалауында орналасқан көптеген елді мекендердің қаламен тұрақты байланысын шешетін болады. Бұл объект негізі бұл облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына серпін берген үлкен бастама болады. 1945 жылы Қызылорда облыстық кеңесі атқару комитетінің 4-ші шілдедегі қаулысымен Қызылорда музыкалық театры қайта ашылды. Бірақ оның шығармашылық құрамын белгілі өте қиынға соқты. Шығармашылық топтың алғашқы әншілері мен музыканттары Нарта Бегіжанов ансамбліндегі көркем өнерпаздардан тұрды. 1945 жылы қыркүйек айында театр өзінің маусымын Алматы кинотехникумы деп аталатын оқу орнының алғашқы түлектерінің дипломдық жұмысы «Жорж Танден» спектаклімен ашты. Кейіннен Ғабит Мүсіреевтің «Қозы көрпеш баян сұлу», Мұхтар Әуезовтің «Еңлік кебек» сияқты классикалық шығармалары сахналанды. 1945 жылы 24 қыркүйекте Қызылорда облыстық еңбекшілер депутаттары атқару комитетінің мәдени ағарту мекемелері істері бойынша бөлім құрылды. Оның тұңғыш меңгерушісі болып Төлеген Есенгелдин тағайындалды. Ал нақ осы 1945 жылдан бастап облыстық атқару комитетінің төрағасы қызметін Бектелеев Сапар Темірханұлы атқарды.
Ак күрүчтөн тау тургузган дала академиги Абрай Жакаев 1945 жылы күрүчтүн ар гектарынан 156 центнерден өнүм алса, көрсөткүч 1946 жылы 160 центнерди курады. Алгы шепке чыккан Абрай Жакаевка нагы ошо жылы социалисттик эңбек ери атагы берилди. Максаты бир Костихан Абрай Жакаев пен Кимман Самга 1946 жылы КСРО мемлекеттик сыйлыгы берилди. Күрүчтүн рекордтук жогоргу өнүм алуу жолундагы социалисттик жарыштын көш баштаучусу Абрай Жакаев сол сыйлык каражатка Кызыл Туу колхозуна 5 трактор сатып берсе, Кимман Сам Авангард ужумшарына клуб соктурду. Социалисттик эңбек ери жогору атагын алууга Кызылорда облусу боюнча лайыкты болгондордун ичинде Шиле ауданындагы Авангард ауыл чарбачылык артелинин 11 мүшөсү болду. Озаттарга социалисттик эңбек ери атагы менен бирге Ленин ордени, орак пен балга алтын медалы коса тапшырылды. 1946 жылы Харизм археологиялык этнографиялык экспедициясы Сыр өңүрүндөгү зерттөөлөрүн баштады. Экспедицияга белгилүү ғалым Талстов жетекчилик этти. Курамына археологтор, этнографтар, топографтар, геологтор, топурактануучулар, гидрологтор сынды түрлү ғылым салаларынын мамандарын бириктирген аса ири бул экспедиция аукумдуу зерттөө жумуштарын 90-жылдарга дейин жалгастырды. 1946 жылы Харизм археологиялык этнографиялык экспедициясынын аудан барлау тобу Жент, Жанкент, Күйүк Кала, Кескен Күйүк Кала, Кумгала эскерткичтерин картага түшүрүп, топографиялык сызбасын жасады. Жетасар, Ширкарабат, Бәбиш Молда секилде антикалык кезең эскерткичтери ашылып, алгачкы археологиялык зерттөөлөрүн жүргүздү. 90 кийинки жылдары оңой болгон жок. Бир облус туура каңырап бос калгандай эсер калтырат. Бирок айтор темир жол бизде казыр тим айтканда логистика өтө жакшы болду. Темир жол менен мына ер сылык арсы өтүп жаткан мынау составтардан темир жолдон мына Кысыр бойунун калкы өткөн үмүт күтөрдүн. Өткөнү алардан жаңагы жаунгерлер келе ме, жүктүн барлыгы жаңагы алгы жаңагы кара газ алганы менен де ал де болсо жа үмүтү бар. Сонун бирге үлкөн үмүт күтүргөн нерсе эмне эди? Согуштан кийинки жылдар бирден биздин өн боюмуздан эмне көп өттү мынау Япония менен согушка каршы. Составтар көп жүрүп ататын. Мүлки солардың барлығын жаңағы біздің тұрғындарымыз үлкен үмітпен қарап отыратын, олар енді біле қоймайды ғой, олардың қайда баратқанын, ешкімге айтылмаған ол кезде, құпия барлығы да. Бірақ біздің сыр бойының үстінен өте көп составтар, солдаттар өтіп жататын. Ашашықтан кетіп қалған мына Өзбекстан, Қырғызстанға кетіп қалған солардың барлығын мына елге қайтару бағытында біраз жұмыстар жүргізілді. Жұмыс қолы жетпейді. Білесіз бе? Мүлки сондықтан соларға билік тарапынан емес, мына халық өзі көлденең байланыстар жүргізіп ағайындарды қайтадан елге шақырған бір тенденциялар байқалды. 1946 жылы 10 ақпанда КСРО жоғары кеңесінің сайлауы өтті. Облыс халқының атынан Мұхамеджан Әбдіхалықов, Қашақбай Пірімов депутат болып сайланды. 1946 жылы наурызда КСРО жоғары кеңесінің бірінші сессиясында КСРО халық шаруашылығын қайта қалпына келтіру және дамытудың 1946-50 жылдарға арналған 4-5 жылдық жоспары туралы заң қабылданды. 5 жылдық жоспар Қызылорда қаласының әлеуметтік экономикалық дамуын және өркендетудің бағыттарын айқындап берді. 1947 жылы Қызылорда қаласында гидромелиоративтік техникум ашылды. Техникум түгелдей бір кварталда алып жатқан оқу ғимараты мен жатақхана үйлерін өз күшімен салды. Техникум басшысы болған Александр Цой оқу орнының материалды техникалық базасын нығайтуда жемісті еңбек етті. Гидромелиоративтік техникум кейін политехникумға айналды. Соғыстан кейін халық шаруашылығы қалпына келтіріліп, нәтижесінде облысымызда көптеген өнеркәсіп орындары бой көтеріп, тұрмыс нысандарының құрылыстары жедел қарқынмен дами бастады. 1946-1950 жылдары КСРО халық шаруашылығын қайта қалпына келтіру және дамытудың 4-5 жылдық жоспары туралы заң қабылданды. Осы 5 жылдық жоспар бойынша Қызылорда облысының әлеуметтік-экономикалық дамуын өркендетудің бағыттары айқындалды. 1946 жылы сәуір айында партия активінің жиналысында 4-5 жылдықтың міндеттерін іске асыру шаралары талқыланып, 5 жылдық тапсырмаларын орындаудың барысын жақсарту туралы нақты шешімдер қабылданды. Соғыстан кейінгі жылдардағы облыстағы ең маңызды оқиғалардың бірі бұл Қызылорда қаласының алғашқы бас жоспарының жасалуы болды.
1947 жылы 3-ші қаңтарда Қызылорда облыстық еңбекшілер депутаттары кеңесі атқару комитетінің шешімімен Қызылорда құс комбинаты ашылды. Жұмысын бастаған алғашқы жылдары комбинатта 18 адам жұмыс жасады. Федор Ефимов басшылық жасаған Қызылорда құс комбинаты құс өсірумен ғана емес, ірі және ұсақ мал, сондай-ақ шошқа өсіру және бордақылаумен де айналысты. 90 кейінгі жылдарда бұқаралық спортты дамытуға бағытталған сайыстарды жиі өткізуге ден қойылды. Олардың ішінде кәсіподақтардың облыстық кеңесінің Ленин жолы және Ленин кичи газеттерінің жүлдесі үшін жарыстар өткізу дәстүрге айналды. Нәтижесінде 1946 жылы дене шынықтыру мен айналысушы жастардың саны 2 есе ұлғайды. Нағы осы жылы акробаттар еңбек резерві ерікті спорт қоғамының бүкіл одамдық біріншілігіне қатысты. Ал 1947 жылы жүзушілер республикалық чемпионаттарға қатысып жүлделі орынды иеленді. Осы жарыстан соң Арал ауданында спорттың жүзу түрі кеңінен дами бастады. Облыстың жеңіл атлетшілері де республика мен Орталық Азия спартакиадасына қатысып белгілі бір жетістіктерге қол жеткізді.